Прием, прием, достар, сендермен бірге байланыста Абоға және бүгін біз қайтадан Roblox, Roblox, Roblox және қайтадан Roblox. Және бүгін біз Robloxта, яғни көбілерің білетін FNF-дағы кейіпкер Руфты жасайтын боламыз. А бұл болса өте тез, біз алдымен осындай денені аламыз. Тон. Тон бізде, әрине, сүр, оның түсі примерно. Мынандай шығар примерно. Так, шашы. Потом Руф деп жазамыз. Так. Мынандай примерно, ну, қатты үлкен емес қой, или кішкене басын. Вот. Примерно осындай, менің ойымша, нормально куки деп па. Так. Енді каталогқа кіреміз, аксессуары. Міндетті түрде, достар, аксессуарлар. Конечно, аксессуар. Просто білмеймін. Так, бұл жерге жазамыз біз Руф. Болу керек қой. Ву, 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 ву. Big Roof. И, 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 и. Қалай, достар, нормально? Нормально. Бар екен ғой, достар, Руфқа хоть 3 сағат бар ғой. Кайф, в общем, мне уже нормально идет, пацан. Чё ты такой серьезный? Нормально, раз, раз вообще. Нормально отыр. Так, обязательно оларды осындай, короче. Қара бірден нацепить етеміз, короче. True, все. А қайда ода? Все. Енді кетеміз, қайтадан Руф деп жазамыз. Бұл жерде оның киімі болу керек, а то Roblox деген бар бір самый лучший ойын ғой. Неге дейсіңдер? Ну, өйткені ол жерде барлық ойындарға ссылка бар. Барлығы бар. Мен сервердің де скин түсіремін. Так, мама мені что-то ойланып кетті, Руф. И енді біз бұл жерде қазір жақсылап таңдаймыз. Бұл қалай болады екен? Руф плюс дейді. Нормально, в принципе, все. Енді қайтадан аксессуарларға кіреміз. Аксессуарларға. Так. Енді жазамыз бұл жерде микрофон, микрофон, яғни кәдімгі микрофон. Микрофон, просто микрофон. Айтпақшы, лайк басып канал жазуды ұмытпаңдар, өйткені мен сендер үшін видеоны күн сайын шығарып тұруға тырысамын. Қарасам, до сих пор аз подписчик еще может. Осындай аламыз. Енді, конечно, конечно, анимация керек. Анимациясы қалай болады вообще? Білмеймін, бір кішкене пакет анимациясы. Менің ойымша, оған мынандай болу керек. Old school деген. Қалай болады екен? Скин кайфчик, достар. Қанша тұрады? 280 робукс. Осындай скиндерді часто жасап тұрыңдар, өйткені бұл күшті. Мен бұл жерде сохранить етейін осы скинді. Так. Так. Şimdi скинді скачать еттім. Кстати, бұл жерде көргендеріңдей, менде селлер бар, бойфренд бар. Ал сендермен бірге мен Абукшы болдым, бәріне қош сау бол. Мен сендермен бірге Абукшы болдым және көп подписчик, осы көп просмотр осы видео жинайтынына сенемін. Өйткені скин вообще кайф. Вот. А чё?